Kosinüs 2x ya da sinüs geliyordu. Yani kendi de kosinüs 2x'ini sinüs akarı ifade edemiz. Kosinüs 2x'ini sinüs bulan bana bu formuldan ifade edilmemiz mümkün. O halde dinleme, üçüncü dinleme. 1 minus 2 sinüs kvadrat x minus 5 sinüs x teng 3 dinlemeye geliyordu. Yani şimdi bu dinleme fakat sinüske bağlı. Biz sinüs x'ni t bilan belgilaymiz. Ya'ni belgilash usulida, yangi noma'lum kiritish usulidan yashaymiz. Bu yerda t minus 1 va 1 oralig'ida bo'ladi. Men qidirib yurmaslik uchun uni o'rab chizib qo'yamiz. U holda agar buni t bilan belgilasak, berilgan tenglama, bu 3 ni ham chap tomonga o'tkazamiz. Minus 2 t kvadrat минус 5-ті, 1 минус 3, минус 2, тейін ол, тейінімі қалса болады. Бұ тейінімі әрі келі таманыны минус 1-ге көп айтыр орамыз. О қалды, 2-ті квадрат, плюс 5-ті, плюс 2, тейін ол, тейінімі қалса қыламыз. Бұ тейінімі үлізлері, т1 тейін минус 2, т2 тейін минус 1 тасын 2. Мұна үлізлері. Текшіріп көріш қиым мәз, минус 2-ні қойсек, 8 минус 10, плюс 2, 0 болады. Икінші үлізінің бет-теоремасына файдаланың топшымыз мүмкін. Тәнің қиыматы минус 1 ба 1 арасында болыш керек, мана бұл минус 2 бұ аралыққа тегіштейм мәз, демәк, т1, т минус 2-ге тейін боланмайды. Минус 1 тасым 2 шу аралыққа тегіштей, демәк, тәнің орныға минус 1 тасым 2-ні абарып байамыз. Sinus x тейін минус 1 тақсын 2 тейінді мәні қоса қыламыз. Ұндан x-ні топамыз. Минус 1 дәрежасы k. Арк синус минус 1 тақсын 2. Қошу k пи. Арк синус минус 1 тақсын 2. Минусыны алдыңге шығарып елшіміз мүмкін. Яғни минус арк синус 1 тақсын 2 деп елзамыз. Бұл қам өзің абатыда тейін минус пи тақсын 6 кетейін. Мына бұл минус 1 көп айтыру, минус 1 дәрежасы k, минус 1 дәрежасы k плюс 1-ге тейін болады. Көп айтыру, пи тақсым 6. Қошу k, пи. Ең ақырда k тегішілі z деп жазып қоямыз. Шындай қылып, мына бұл теңдеменің, яғни үшінші теңдеменің үлдізлері мына бұл формуладан тапылар екен. Кейінгі набаттығы тейінлемеге өтеміз. Төртінші тейінлеме. Тангенс 2x. Келдер мана бұл формуланы қолдап көрейдік. Берді анықлайын соқасының қысапке алышымыз керек. Алдыңгі тейінлемелерді анықлайын соқасы, тейінлемені анықлайын соқасы минус шексізден плюс шексізді кетші. Берді Бұ тейінлемеде есі 2x тейін емес пи тақсын 2 қошу кәпеге. Демек x тейін емес пи тақсын 4 қошу кәпе тақсын 2-ге. Тангенсің алқайын соқасы x тейін емес пи тақсын 2 қошу кәпеге. Демек x тейін болмасы керек. Демек, x мана бұл саларге хан тейін болмасын керек, мана бұл саларге хан тейін болмасын керек. Енді, тейін әмәні ұна анықлайын соқасы дейін шағымыз. Тангенс 2x-ні орныге, 4-ші мысал, 2 тангенс x, тақсын 1 минус тангенс квадрат x-ні өзамыз. Икінші тангенсінің өзіні өзейлік. Тейін 0. Әрі енді фақат тангеніске бағалық тейінлемені қоса қылдық. Келейлер тангеніс x-ні бір орта яңге нормалымдан белгілейдік. Мәселен, t-бден белгілейдік. Тангеністі бері t ұқтияры сон болышы мүмкін. Мұсбат болышыға мүмкін, мафи болышы мүмкін, бірден кәтті болышыға мүмкін, минус бірден кіші болышыға мүмкін. Демек, t ұқтияры хақиқи сон. Енді бұ белгілешден кейін тейінлемені көрініш құйдегеше болады. 2t тақсын 1 минус t квадрат плюс t тейін 0. T-ні қаусынан ташқарға шығарамыз.
2 r minus t квадрат плюс 1. Тейн 0. Мы умеем махазики от рамыз. Первый тейн дамы, икта тейн дамы ажрайда. Рынцы т тейн 0. Икинчисы. Хаосны еще 0. Хаосны еще дейм. Демек сады растырсек. 2 ушу 1 минус т квадрат. 1 минус т квадрат. Тейн 0. Суратын 0-ге тең дейміз, махраз 0-ге тең болмасы керек. Яғни т тең емес 1-ге махраздан бұны топамыз. Суратын 0-ге теңдесек. 3 минус т квадрат тең 0. Бұны қам т квадратын бе қолып келсек. Т квадрат тең 3. Тенеманы қосыл қыламыз. Демек, мана бұл шарт бәжәрілады. Т 1-ге тең емес. Бұйырда т1 тең минус изосты да 3, т2 тең изосты да 3. Екенін қасыл қыламыз. Мұнан тең изыздарын қасыл қыламыз. Демек, екен асыған бірге тейінмаз. Бап, енді, мәне берді. Шында қылып, біз 3 тәтені таптық. Т0-ге тең, минус изосты да 3-ге тең, ва изосты да 3-ге тең. Енді бұларыны, мәне бұл формулаге обарып қойып, x-ның қиматларыны тапамыз. Агер тәні оныңа 0-а барып көйсек, бізді тангенс x тең 0 тең дәмі қасы болады. Берді x тең пи к екеніні тапамыз. К тегішілі бүтін сөйлер топламыз етке. Икенші тең дәмеміз. Енді тәні оныңа минус изосты 3-ні барып көйеміз. О қалда тангенс т тең минус изосты 3-ке. Бұнан тәні тапамыз. Тангенс x. X тең арктангенес минус изосты